Нахан соны айтып жатырмын, Құдайға шүкір. Маған жазат, почему ты их не задушишь, депші. Мен қалай бұл нетемін олады, өзім сұрабаған олады. Үшем туралы материал Азаттықта былтыр мамырда жарияланған. Осы уақыт ішінде қазіргі күнге дейін Азаттық оқырмандары және жалпы бірнеше қазақстандық біздің сайтқа және жеке өзіме хабарласып, осы отбасына көмектесуге тырысты. Осының арқасында және өзінің отбасының қолдауының арқасында үшем Қытайға барып, өздері қалаған тиісті емдерін алып қайтты. Қытайға барып келдік, ем алып, алты ай жаттық. Үйге келген соң кішкене еңбектей бастады. Әрине, дұрыс еңбектей жатқан жоқ, бірақ та соның өзінде бізге үлкен қуаныш.